Саламатсыздар, оқушылар. Бүгінгі өтетін дәрісіміз қалам салғышты қалай жасау жолын технологиясын үйренеміз. Бұған қажетті материалдар, бұл жерде мынандай мата, барлық мата жарайды. Сосын мынандай саз балшық керек. Сосын мынандай кішкене пышақ керек. Сосын мына саз балшықтан кішкене мынандай кілеге жасаймыз. Ал сабақ барысын мына осы саз балшықты алып, қажетті мөлшерде матаның үстіне қоямыз да, одан кейін мынандай бізге қажетті мынандай ыдыстар бола береді. Дөңгелек қаттылау болу керек. Осыны біз қатып жайғандай жалпақтаймыз. Осылай алып, мына саз балшықты жалпақтаймыз. Одан кейін қажетті мөлшерде, мысалы, бұны гүл сияқты болып та, басқа да әртүрлі нақыштарда жасауға болады. Енді біздің осылай алып, мына астыңғы бөлігін аламыз. Одан кейін бұның біздің жаңағы қажетті несі астыңғы мөлшерін жасаймыз. Домалақтап аламыз. Осылай түпкі несін аламыз да астыңғы жағын. Одан кейін мына жұмысты бір жерін кішкене кесіп, мына кілегейімізді аламыз, кілегейді мына жапсатын жағына кішкене жағамыз. Осылай жағып дөңгелектейміз. Мына сіздер көріну үшін. Енді бұл астыңғы жағын жабыстырамыз, оған да мына кішкене кілегейден жағамыз. Саз балшықтан жасалған кілей. Міне. Осылай түп жағын жақсылап жабыстырып, түп жағын кесеміз, артығын алып тастаймыз. Енді бұның жағы түп жағын жақсылап жабыстыру үшін кішкене мына қолмен мына неден жақсылап жабыстырамыз бір-біріне. Енді бұның жағы қолының ізі қалып, қолының ізі қалмау үшін мынандай матаны қайтадан өзінің бейнелерін қайтадан түсіреміз мынандай бөлінбес үшін. Қолмен де пышақпен де пайдалануға болады. Міне осылай енді мына алдыңғы жақтарын кішкене әдемілеп мына нелер майыстырып кішкене. Осылай мына бұйымымыз дайын, ең тиімді, ең тез жасалынатын бұйым. Міне бұл жерде мына екінші түрі кәдімгі карандаш салуға болады.